Мәлік Ғабдуллин ауылында 10 мың бас зеңгі баба түлігіне арналған жаңа мал бордақылау алаңы ашылды. Мұнда толықта Еуропа мен солтүстік америкалық шаруашылық жүргізу жүйесі қолданылады. Нәтижесінде әр бұқалақ күніне орта есеппен 1 килограмм салмақ қосылды. Бұл үшін мал азығының құнары 24 дерек бойынша саналып, арнайы рацион әзірленеді. Жоспарда мал бордақылау кешенінің қуаттылығын 20 мың ірі қараға жеткізу көзделген. Наша компания хочет открывать Ақмола. Біздің компания Ақмола облысы аумағында 300 мың бас мал бордақылау алаңын ашуды мақсат етіп отыр. Зерендімен қатар Степногорск, Қорғалжын, Атбасар өңірлерінде мал бордақылау алаңдарын ашу туралы уағдаластыққа қол жеткіздік. Алдағы уақытта әлемдік стандарттар бойынша қызмет атқаратын Tyson Food кәсіпорынмен бірлесіп қызмет атқаруды жоспарлап отырмыз. Абдыкалыкову Галымжану Кенжешевичу и индивидуальному предпринимателю Абдрахманову Болату Даулетбековичу. Бурабай ауданының Атамекен ауылында сүт тауарлы ферма ашылды. Ағайынды Абдрахмановтар Чехиядан 200-ден астам сементаль сүтті сиырларын сатып алыпты. Ферма өнімі Milk Project сүт зауытына жөнелтіледі. Облыс әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдіхалықов ферма жұмысына табыс тілеп, өңір кәсіпкерлерін батыстық шаруашылық жүргізу тәсілдерін белсенді меңгеруге шақырды. Осындай 27 ферма өткізуіміз керек. Сонда Белоруссиядан сүт келмейді, Украинадан сүт келмейді, Россиядан сүт келмейді. Оны қарап таң қалмай, біз осы сүт өндіретін фермаларды салуымыз керек. Міне мынау Болат сияқты, тағы да жігіттер бар, бұл жерде біз салайын деп жатқан кісілер шақырдық қой. А негізі, мысалы, біздің облысымыз бойынша, жалпы мемлекет бойынша ондай фермалар көп. Ата кәсіпті заманауи үлгіде қайта түлеткен шаруашылық автоматтандырылған құрылғылармен жабдықталған. Құны 17 миллион теңгелік бір мезетте 20 бас сүт сауу кешені. Ақтағамды сақтау құрылғыларымен малдың қасиетін қашырмай, баптап күтуге арналған қоражай өзге кәсіпкерлердің қызығушылығын тудырды. Айта кетелік, қазіргі таңда Ақмола облысы ел аумағындағы сүт өнімдерінің 16% өндіруде. Ауғанбек Манарбекұлы, Бауыржан Смағұлов, Абай Төлеген, Көкша ақпарат.